Батыс Қазақстан облысында төтенше жағдай жарияланғалы 700 тоннадан астам гуманитарлық көмек жиналған. Соның бір бөлігі Алматыдан келді. Өңірдегі еріктілер заттарды қабылдап, сұрыптап жатыр. Қазір Оралдан Мерей Қанапия тікелей эфирге қосылуға дайын. Мерей, бүгін гуманитарлық көмек қайда таратылып, кімдерге беріліп жатыр? Армысыз әртес, қазір Оралдағы гуманитарлық көмек қабылдайтын негізгі орындардың біріндеміз. Дәл осы сәтте алматылық ағайындар салмағы 15 тоннадай болатын көмек жіберген. Осыған байланысты көлік жүргізушісінен алдын ала сұхбат жазылған едік. Соны режиссерлер көрсетсеңіздер. Жол алыс болды. 3 күн жүрдік. Гуманитарлық көмекті тездетіп жеткізуге асықтық. Мұнда киім, азық түлік, гигиеналық және балаларға арналған заттар бар. Өзге өңірлерден келетін көмекті көбінесе ассамблея жастары қабылдап жатыр. Олардың өзі осыған дейін жалпы суммасы 238 миллион теңге шамасында 110 тонна гуманитарлық көмек қабылдаған. Соның 45 тоннасы су тасқынан зардап шеккен аудандарға жіберілген. Мысалы, Сырым ауданына 5 рет, Қаратөбе мен Бөрлі аудандарына 6 рет, Теректіге 1 және Бәйтерек ауданына 4 рет жөнелтілген. Қазір жанында осыған жауапты Азамат Саханов тұр. Азамат, тағы қай өңірлерден жіберіліп жатыр жалпы? Ағымдағы жылдың 28-ші наурызынан бастап Қазақстан халқы ассамблеясының достық үйінде тұрақты түрде штаб жұмыс жасауда бүгінгі күнге дейін. Сонымен қатар штабтың жанында қабылда пункт ашылды. Ассамблея жастарының бастамасымен бүгінгі таңда гуманитарлық көмекті қала тұрғындары, облыстық кәсіпкерлер, этномәдени бірлестіктің өкілдері және бейжан қарамаған адамдар барлығы да гуманитарлық көмек әкелді. Соны тағы да бір айта кететін жайт, өзге өңірлердің әріптестеріміз, яғни ассамблея мүшелері біздерге тікелей хабарласып, өздерінің гуманитарлық көмектерін жолдауда. Соның ішінде Алматы қаласынан, Шымкент қаласынан, Түркістан облысынан гуманитарлық көмек жеткізілуде. Сөзіңізді бөлейін. Енді осыған байланысты жаңағы облыстан да өзіміздің жаңағы алыс шалғай ауылдарына да еріктілер келіп жатыр екен. Сол туралы. Әрине еріктілер келіп жатыр. Айта кететін Нарын жастары, Сырым жастары және еріктілер, қала еріктілері, қала тұрғындары барлығы да бізге қол ұшын беруде. Сондай гуманитарлық көмектер біздер қабылдап және таратудамыз тұрғындарға. Жақсы, сұхбатыңызға рахмет. Айта кетейік, көмекті облыстан бөлек қала маңындағы үйі суға кеткендерде ала алады. Ол үшін жеке құжаттарын өздерімен алып жүру керек. Себебі еріктілердің қолында үйі суға кеткендердің толық тізімі бар. Қуаныш, әзірге менде бар ақпар осы, сөз өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Тамыз, айта кетейік, Оралдан Мерей Қанапия болды.